Хей, бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Мако. Достар, керемет көңіл күймен ютубқа оралып, керемет видео салайын деп жатыр. Ол қандай видео, достар? Сіздер видеоның атынан біліп тұрған шығарсыздар. Мен қуанышқа орай өзімнің аккаунтымды алдым. Қандай аккаунт? Ол мына аккаунт. Чё там, жеги? Достар, мынау енді білмеймін. Мынау аккаунт 2 ай болды деймін, сағындым, прям Бугаттиім сағынып қалдым. Достар, және мен ютубқа енді оралдым. Достар, 24 подписчик болыпты, мен кеткен кезде 23 болған, 2 ай, ойбай, 2 апта болған, достар, ойлаңдаршы, 2 апта. Менде қатып жатыр қазір. 2 апта болды видео шығармағалы. Сол енді аккаунтымды алып тұрмын ғой енді. Оның бәрін ағама үлкен рахмет айту керек, ағама. Ағам алып берді. Менде қатып отыр жаман жосық ше мынау. Мына қарасаңдаршы мынау нені. Машинамды. Шықшы қазір. Нең машина мынау? Міне соска нағыз. Бугатти, достар. Бугатти просто. Дауыстан қарасаңдаршы, дауысы айырып тұр ғой. Соскам ғой мен, ұшады ол еще. Соска ғой, соска. Оп деп мынау роднойға кіріп кетеміз, роднойымызға. Мен осы роднойдан ше нан ала алмадым. 3200 куб. Жарайды, мынау мың алты жүз, қанша? 1 миллион алты жүз мың смело жинаймын. Мені ала алмай тұрмын. Менде қанша кубок? Мың бес жүз жеті кубок бар екен. Бұл аккаунт сағындым ой, достар. Йо, сіздер ше? Бұрында бір ай бұрын ба, 2 ай бұрын ба видео шықты, аккаунтым жоғалып кетті деген. Такси болсам, достар, енді такси өткізбей түсіретін боламын. Достар, бүгін әшейін жүреміз, өйткені ақша бар. Ақша болса қалтаңда, талтаңда, талтаңда болып тұр ғой. Ал енді 8-де бір нәрсе, 7-де бір нәрселерді алып кете береміз, смело. Сөйтіп такси өткізбесең қалған, ал мәйіштерді такси өткізбесең ғой, ондай бар. Ал адам жұмыскерлерім ғой такси өткізетін ондай бар. Байымыз біз ондай. Мен бір жұмыскерім бар, урыспен, андай не дейді, біреу емес енді. Біреу урыс айтады, біреуі андай не еді? Оригинал не дейді? Аты не еді? Роллс-Ройс. Роллс дейді, короче. Түспеймін дейді ғой даже. А, түсті, түсті, түсті. Мына рэпер ма? Жаман шай жатыр менде, достар. Енді осы жақсы көңіл күймен, достар, видео түсіріп отырып. Достар, менде 25 подписчик аз қалды. Сол бір подписчикті не көбейте салыңдар, болды. Бірақ подписчик сендерге тегін, маған мотивация, достар. Короче, сендерге тегін, маған мотивация. Күнде видео шығаруға. Осы лайкты баса салыңдар. Подписка, достар, сосын 25, 30, 40, 50, и потом 100, бум, просто 100-ге. Менің арманым осы каникул бар болса, жиырма бесінші май, а, отыз бірінші май ма өзі? Отыз бірінші майға өтті ма? Отыз бірінші май, соңғы қоңырау. Соңғы қоңырау демалысқа шейін, каникулға шейін. Менде 100 подписчик, хотя жүз емес, 50 подписчикке шейін. Мен қолдай аласыңдар ма, достар? Жиырма бес ақ подписчик қалды. Уже 24 подписчик мен дәл қазір қараған кезде. Достар, мен негізі қазақтар бар ма дейді? Иә дейік. Иә. Достар, сендердің акцияларың қандай білмеймін мен. Түнгі неше? Екі жарымда ұттық па, аға екеуміз. Ағам алып беремін деп атты мен. Короче, оны бәрін айтпай қояйын, ұзақ әңгіме. Осын Алып беріп алсаң, алып берші деген. Тоқта, бір нәрсе шұқылап отыр Роблокстан ше анау. Бірақ аға, мен басқа аккаунт аштым ғой, сол аккаунтым кетіп қалады деді ше. Мен бұл аккаунтты алсам, аламын ғой, бәрібір ғой. Соны кетсе, кете берсін, мен бұл аккаунт қалай болса да аламын деп тұрмын да. Аккаунтын удалить етіп тастады аға ше. Сосын, в общем, Роблокстың бәрін очистить етіп тастаған ғой, не бар, соның бәрін. Сосын Роблоксқа кіріп, регистрация деп тұрады ғой енді, очистить етіп. Сосын вход деген басты, бір нәрсе деген басты да, осы аккаунтым тұр екен. Сосын кірді, сосын аккаунтыма кіріп кеттім. Өзім таппай жүрсем, ағам, ағам смело тауып бере салды. Қиналып жүрмін ғой бұрыннан бері, ағама айта салғым келіп еді мә. Бірақ бақырған жоқпын мен ішлей, азан болғанда бақыратынмын. Натуре шок болдым өзім, қуандым. Ағама рахмет айтып тастадым смело. Бұндай ақшаны мен, достар, бұндай ақшаны сағынамын ғой. 40 000 просто смело келеді ғой, 40 000. Достар, бай болсаң, шіріген бай болсаң, осы енді любой нәрсені аласың. Айтпақшы, достар, айтпақшы, новый гаражыма қош келдіңдер. Теги, мына жақта алты машина, мына жақта алты машина, мына жақта бір машина. Мына жаққа негізі машина бола ма десем, машина қойылмайды екен, білмеймін. Мынаны қараңдар, мына жаққа машина бос орын бар ғой, сол мына жаққа машина қоймайды екен. Ана жаққа орын бар ма десем, мына жақта не тұр екен? Негізі бар, болу керек қой орын, иә. Осы енді гараж, отырып аламын да, машиналарын қарап отырамын бүйтіп. Мына қарасаңдаршы, Майбах, мынау не, Роллс, мынандай спортивныйлар ғой. Одан кейін самый лучший Бугатти, и потом гелик, мыналар, мыналар, Феррари бар. Смело емес па да? Шіріген бай болсаң, осы ғой. Достар, кім бай, короче, комментарий жазып кетсін. Шіріген байлар бар ма мен сияқты? Достар, мен бұл аккаунт қанша дамытқанымды айтайын ба? Бір жыл болған жоқ, 2-3 ай болды, 2-3 ай болды. Ай ойнай бердім, ойнай бердім, сосын смело дамып кеттім. Сіздерге де осындай табыс тілеймін, достар. Онда мен видео аяқтайын. Сіздермен болған мен, Мако. Бәріне давайте.